إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا من يعلم عطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الله تعالى سان سانسز مختوم دختر Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ga sansız salavatlar bolsun. Elimde joktan bar etken bizlerde iman menin kuvattandırgan, jüreklerimizge iman berip, baslarımızga sajde bergen, koldarımızga Kur'an berip, közlerimizge Allah Tağala'nın jerdegi jaratılgan dünyelerin körüp, Allah Tağala'nın kudretine tan kalatın momundardan etken Allah Tağala'ga maktalar bolsun. Jäne de mine osı Ramazan-ı Şerif ayında özünün marhameti menin, özünün ruhsatı menin Ramazan ayının orazasın ustay alatınday. Mene sol Ramazan ayındağı cuma namazlarına kele alatınday. Mına bu dünyanın tırşılığı aldap koymayan meşterge kelip Rabbimiz Allah Tağalağa sajde kılıp, namaz okup, duğa kılıp Allah Tağaladan Allah'ın rahmetini ümit ettiğinday. Bir keremet bir şınayı inşallah ümit etemiz bir mumun musulmanlardan kılgan Жаратушы Жаббарымызға сансыз мақтаулар болсын. Иншалла, өміріміздің соңына дейін міне осы бір иман менен өмір сүріп, соңғы демдерімізде ла илаха илляллах Мухаммадур Расулуллах деген ұлы калиманы айтып, мынау аманат жанды иесіне, яғни Аллах Тағалаға қиянат жасамастан тапсыра алуымызды ертең қияметте жүзіміз жарық болып, амал дәптерлеріміз оң қолымыздан алып, Роббул Аламиннің құзырында жүзі жарық болған, оң қолынан амал дәптерлері алған, таразының жақсылығы ауыр келген, сырат көпірінен найзағайдың жарқылындай өте алған, жәннәттің қақпаларында тұрған періштелердің қатарына аттары жазылған, сол жәннәттің есіктерінен кіретін, Аллах Тағаланың жәннәттегі мол-мол таусылмас нығметтеріне жете алатын момындардан болуымызды Алла біздерге, біздерден алдын өткендерге, біздерден кейінгі келетін күллі ла илаха илляллах Мухаммадур Расулуллах деген момын мұсылмандарға иншаалла нәсіп етсін. Алхамдулилла, Алланың қалауыменен міне Рамазан айының да алғашқы 10 күндігі де өтіп кетті. Рамазанның бірінші күні болғанда менің апам мен атам бар, сол кісілерді ораза ұстап жатыр. Біреуі 80-80-ден асты, біреуі 70-ден асты. Сол кісілер үйге жарамазан айтып келді жаңағы. Сол айтып келген кезде айтады ғой, балам дейді, міне дейді, не қалды дейді. Оразаның бір күні кетті, не қалды? Бар жоғы 29 күні қалды дейді. Алхамдулилла, міне Рамазан айының 10 күні де өтіп кетті. Бар жоғы мына жағында бір 20 күннен аз ғана уақыт қалды. Бір күні иншаалла дәл осы жерде жұма күнінде сіздердің имамдарыңыз ба, әлде бір осы жердегі бір уағызшы ұстаз ба айтады, Құдай қаласа құрметті жамағат, мынау күні айт болады дейді. Сөйтіп бір күні айт оқимыз, ал Құдай қаласа айтыңыз қабыл болсын деп ораза да бітіп кетеді. Бірақ уақыттар өтіп жатыр, кездері кетіп жатыр, ораза ұстағандар ұтып жатыр, ораза ұстай алмағандар өкінішке орай ұтылып жатыр. Бірақ десе де әлі уақытымыз жаңағыдай кетіп қалған жоқ. Мейлінше Рамазан айының оразасын ұстау менен, құлшылық ғибадатын жасау менен Раббымыз Аллах Тағаланың разылығына жетіп алатын амалдарда болуға әрекет жасауымыз керек екен. Бүгінгі Қазақстан Республикасының төңірегіндегі мешіттерде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы тарапынан ұйымдастырылған уағыз тақырыбы бұл зекет жайында болмақ. Зекет ислам дінінің 5 тірегінің бірі. Аллах Тағала тарапынан адамдардың арасындағы мейірімділікті, қамқорлықты, бір-біріне деген сүйіспеншілікті ояту үшін және момын мұсылмандардың бір-бірінің хал жағдайларынан әрдайым біліп жүру үшін және бай кедей деп бөлініп кетпеу үшін бай мен кедейдің ортасындағы махаббатты қалыптастыру үшін туған туысқандықты, көршілікті, ауылдастықты, сондай бір ағайындықты бір-біріне байлау қалыптастырған тағы да бір өте үлкен фарыздарының бірі бұл зекет деген дүние. Зекет Алла субхана ва тааланың шариғатында Құран менен, Құранның аяттары менен белгіленген
bekitilgen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisleri menen kuvvetlenen ulamalar tarafından Allah Teala'nın farzı ekendigine icma kılıngan jäne sonumen birge Rabbul Alemin'nin huzurunda bizlerge öte ülken dereceler vade kılıngan jäne onu terk etkendir üçin Allah Teala tarafından öte ülken azaptar men korkutulgan Allah'ın buyurgan buyruklarının biri eken. Elhamdülillah Allah Subhanahu ve Teala mana bizlerge iman berip jüreklerimizge kelime berip baslarımızga secde berip tildirimizge Kur'an bergenden keyin mana mu'min musulmanlarga qarata Kur'an-ı Kerim'de ya eyyuhellezine amanu ey Allah'a iman keltirgen mu'minlar deb bir neşe türlü buyruklarni buyurat. Namaz oku, zekat beru, oraza ustau, fitr sadaqa beru, fidya beru, dal so siyaqti buni shariatning haram bo'lgan narsalarining tiyilu, halol bo'lgan narsalar bilan yuru, ya'ni Qur'oni Karimdagi buyurgan buyruqlar bilan tiyilgan tiyimlar aslida kimlar uchun? Ol mu'min musulmonlar uchun. Sol ishinda Alloh subhanahu va taolo kez kelgan buyruqni buyurudan oldin, masalan, hozir juma surasini o'qib qo'ya, juma namozga odamlarning barini chaqirdim Alloh taolo. Ey adamlar, barlıqların kengdir dedi mi? Yok. Ne dedi? Ya eyyuhellezine amanu dedi. O Allah'a iman keltirgen mu'minlar dedi. Onday bolsa şeriatımızdagı belgilengen buyruqlar men tiyimdar Allah subhanahu taala'ga iman keltirgen adamlar üçin eken. Ökünüşke oray zekat jayında söz qozgalganda, fitr sadaqa jayında söz qozgalganda, fidya jayında söz qozgalganda iman keltire almagan adamlardın şırıldaganın estemiz. Siz vayımdamaңыз. Ol siz işin emes. Bol buyruklar kim için? Allah Teala'nın alında dereceni kalagan, cennetka tüsküsü gelgen, tozaktan kutulgısı gelgen mumundar işin eken. Dəl sosu yaxtı zikette solay. Allah Teala'ya iman geldirgen, balagatçasına jetken, mal dünyası nisap mölşerine jetken, kez gelgen mumun muslimanga Allah Subhanahu wa Teala Kur'an-ı Kerim'de ve aqimus sala ve atuz zaka namazı tolık orındandar, zeketti beringdir deyip, moyindarına farz kılıp jüktüydü. Şimdi o zeket degen nersenin negizgi sözlük mağınası zekatun, yani paktelu, tazalanu degen mağınanı bildiredi. Paktelu, tazalanu degenin iki türlü körünüsü var. Birincisi, adamının ışkı jan dünyasının dünya qoğuzluktan tazalau. Özündegi mal dünyasının, jiğan tergen mal dünyasının işinin bir mölşerin bölüp alıp, жағдайы нашар болған кедей кепшікке, жоқ жетімге, жесірге, анау жаңа тамақ жей алмай жүрген, күн көре алмай жүрген, дастарханда ет таба алмай жүрген, бірнеше айдан бері тәтті тамақ жемеген адамдарға сол мал дүниесінің ішіндегі бір бөлігін алып, барып, соған міне бауырым, Аллах үшін мынау менің мал дүнием, менің жүрегімдегі дүниеге деген қызығушылығым мен дүниеге деген аш көздігімді осы арқылы мен кетіргім келеді. Сен маған жәрдем берген деп Алла субхана тағала солай бұйыру, солай зекет беруге бұйырады. Бірінші тазалану ол неден болады? Дүниеге деген аш көздіктен. Менікі ғана, маған ғана, менікі ғана, мен тапқам, бұның бәрін мен істеп жатырмын деген адамның жүрегіндегі аш көздікті кетіру үшін ұйымдастырылған дүние. Екіншісі, жиналған мал дүниенің ішіндегі біреудің хаққысын шығарып салу дейді. Allah Subhanahu wa Taala adam balasının barlığını birdey mal dünya bere vermeydi. Biri bay, biri kedi, biri orta. Her qaysına Allah Subhanahu wa Taala bul ömirde sınav üçin, baydı baylığımen sınav üçin, kediydi kediligimen sınav üçin osı ömirde biriun bay, biriun kedi qılat. Sol kedi qılğan adamğa qaraydı. Pendem ne istiydi eken? Kediligine şıday almastan haram jol men aqşa tawıp ketem eken? Жоқ әлде сабыр қылып халал жолмен ақша тауға әрекет жасаймын екен. Байды сынайт, не істе деген пендем? Бұл менікі, менікі, менікі деп тек қана өзі ғана жейді ме екен? Жоқ әлде, маған бұны берген Роббул Аламин ғой. Маған бұны берген Аллах Тағала ғой. Неге Аллах Тағала маған сұрамастан осы нәрселерді берсе де мен бере алмайды екем деп сол барып кедей кепшіктің жағдайын жасаймын екен. Деп Алла Субхана ва Тағала зекетті бұйырған екен. Анау жаңағы берілген мал дүниенің ішінде бай бар, кедей бар. Екеуіне 10,000 теңге берілу керек. Бірақ Алла Субханаһу ва Тааля екеуіне бөліп 5,000-5,000-нан бөліп бермейді екен. Мынаған 9,000 теңге береді, мынаған 1,000 теңге береді. Мынаның 4,000 теңгесі қайда кетеді? Мынаның ақшасының ішіне кетеді. Ал шариғатымыз Аллах Тағала сол байға ескертеді: "Ей бай,
Мынау мал дүниенің ішіндегі ақшаның барлығы сенің хақың емес. Бұның ішінде анау жерде күнін көре алмай жүрген, ризығынан тарылып қалған кедей кепшік бар, солардың хақысы бар. Осыны шығарсаң, мал дүниеңді халалдайсың. Шығармасаң, бұл харам болған мал дүние сенің басқа күллі барлық мал дүниеңді не істейді? Харамдайды дейді. Осылайша зекет деген сөздің екі түрлі несі шығады екен, мағынасы шығады екен. Жүректі мал дүниенің аш көздігінен тазалау, екінші мал дүниеміздің ішіндегі кедей кепшіктің хақысын алып барып беру. Бұл Алла субхана тааланың біздерге осы өмірдегі бұйырған дүниелер екен. Иә, түсінеміз. Бұл өмірде Алла субхана таала Құран-ы Кәрімде "Зуйюна лин-наси хуббу шахавати минан ниса" деген аятта Аллах тағала бұл өмірдің қызық нәрселерін айтады. Бұл өмір мынау алты нәрсе болмаса қызық болмайды дейді. Біріншісі жұбайлық өмір болмаса, яғни ерге әйел, әйелге ер болмаса. Екіншісі жұбайлық өмірден кейінгі перзенттер болмаса. Үшіншісі дүние, ақша, яғни алтын күміс болмаса. Төртіншісі ұшқыр ат болмаса. Бесіншісі мынау әнәм дейді. Әнәм деген сиырлар, қойлар, біз бағып өсіретін, онымен бизнес жасайтын мал дүниелер болмаса. Алтыншысы бізге әйтеуір айына күніне тамып тұратын бір бизнес орталығы болмаса. Осы алты нәрсе осы өмірді қызық қылады дейді Аллах тағала. Әйел балашаға, мал дүние, ұшқыр ат. Қазіргі заманда ұшқыр ат емес, жақсы көлік деді ғой, иә, ұшқыр ат. Одан кейін не? Әйтеуір біздің сиырымыз, қойымыз өзімізге керек болған, сол арқылы күн көретін, күн көріс бізге пайда келтіріп тұрған мал жануарлар. Ал алтыншысы осы өмірде бізге пайда келтіріп тұратын бір магазин ба, бизнес орталығымыз. Осы алты нәрсенің артында адам баласы өмірдік өмір сүреді дейді. Шынымен әлемге қарасаңыз, барлық адамдар осы алтауының біреуінің артында жүр. Көшеде кетіп жатқан кез келген машинаны тоқтатыңыз. Қайда кетіп жатырсыз? Үйленуге кетіп жатырмын. Қайда кетіп жатырсыз? Перзентханаға кетіп жатырмын. Қайда кетіп жатырсыз? Жұмысқа кетіп жатырмын. Қайда кетіп жатырсыз? Анау жаңағы шетелден бір жақсы машина алып келсем ба деп ойлап жүрмін. Қайда кетіп жатырсыз? Магазинге кетіп жатырмын. Өмірдегі кез келген адамның қимылдауы, жұмыс жасауы, азанда ерте тұруы, кешке кеш жатуы осы алты нәрсенің төңірегінде жүзеге асады екен. Алла айтады: "Мен сол алты нәрсеменен біз өмірді әдемі қызықты қылдық. Бірақ ей пендем, залика матаул хаяти дунья." Бұл алты нәрсенің барлығы уақытша ғана берілген дүниенің бір пайдалану үшін берілген нәрселері дейді. Мейлі ол балашаға болсын, мейлі ол дүние болсын, мейлі ол ұшқыр ат көлік болсын, мейлі ол ақша алтын күміс болсын, мейлі ол үй жай болсын. Залика матаул хаяти дунья. Бұл осы өмірдегі уақытша сендерге берілген, осы өмірді қызық қылу үшін берілген дүниелер ғана дейді. Сосын жалғастырып айтады: "Валлаху индаху хуснул мааб." Ал Алланың алдындағы нәрсе ахиретте Аллаға құлшылық қылғандар үшін дайындалған нәрсе хуснул мааб, міне ол ең жақсылары дейді. Құл, ей Мухаммед саллаллаһу алейхи ва саллям айтқан: "Аунабиукум би хайрин мин заликум." Осы алты нәрседен де жақсы, хайырлы болған нәрсе туралы хабар берейін ба? Иә, бер десе: "Лиллазина таққау инда роббихим жаннатун тажри мин тахтиха ланхар." Енді осы алты нәрсесі арқылы Аллах тағаланың құлшылығын ұмытпастан осы өмірде өмір сүруімен бірге Раббысының бұйырған бұйрықтарын толық орындап жүрген пенделер үшін қияметте Аллах тағаланың алдында мұттақиндер үшін дайындалып қойылған жәннат бар дейді. Бұл Алла субхана тағала Құран-ы Кәрімдегі Әл-Имран деген сүренің 14-ші 15-ші аятында бізге баян еткен дүниесі екен ағайындар. Ондай болса неге зекет тақырыбында ей Нұрсұлтан осы нәрсені қозғадың? Өйткені адам мал дүние жинаған кезде осы алты нәрсенің ішінде бір пунктімен жинайды. Не ақшамен жинайды, не сиыр, қой, ешкі, түйемен жинайды, не болмаса бір бизнесі болады. Яғни осы нәрселер арқылы адамға не жиналады? Адамға мал дүние жиналады. Енді Алла субхана тағала міне сол мал дүние жиналып жатқан адамдардың ішінде бай болған нисап мөлшері қазіргі біздің елімізде муфтиятымыз белгілегендей 1 450 000 теңгеден жоғары, 1 450 000 теңгеден жоғары оның бюджеті ақшасы болса, жылына бір рет соның ішіндегі 2.5%-ын, 1/41 бөлігін жей алмай жатқан, кие алмай жатқан, іше алмай жатқан, үйінде жағдайы жоқ болған кедей кепшікке алып барып беруді мойнына міндет қылып фарз қылады.
Және бұл міндет, бұл фарз тек қана иман келтіргендер үшін міндет болады. Ондай болса, момын мұсылмандарға айтылатын дүние, кімде кім Аллаға иман келтірсе, кімде кім ақыретке иман келтірсе, кімде кім жәннаттан үміті бар болса, кімде кім тозақтан құтылғысы келсе, кімде кім мен мұсылманмын десе, кімде кім менің кітабым Құран десе, кімде кім менің пайғамбарым Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям десе, мен исламмен өмір сүремін, Аллаһтан ертең қияметте үмітім бар десе, ол өзінің бюджетін бір қарасында, сол бюджеті егер де 1 450 000 теңгеден жоғары болса, не болмаса 40 қойдан жоғары болса, не болмаса 30 қойдан жоғары болса, не болмаса 5 түйеден жоғары болса, не болмаса 83 граммдық мөлшерде алтыны болатын болса, ол момын мұсылманға ескертемін, мойныңда қазір не бар? Зекет деген фарз бар. Бұл зекет деген фарзды орындасаң, Алланың алдында инше Алла мәртебеге жетесің, ал енді орындамасаң, онда Алланың алдында бұл өмірде Раббыңның саған берген нығметтеріне шүкірлік етпегендердің қатарында қосылып, осы өмірде біреудің қаққысын жегендердің қатарында не қыласың, қосылып қалу ықтималың бар. Сол үшін Алла субхана ва тааля момын мұсылмандарды бірнеше зекет берудің бірнеше пайдалары: бірі, Аллаһ тағаланың разылығына жеткізетін; екіншісі, яғни дүниелік ахиреттік пайдалар. Сонымен бірге осы өмірде бағана айттық қой, момын мұсылмандардың арасындағы ауыз біршілікті нығайту және момын мұсылмандардың арасында бір-біріне деген мейір, махаббатты ояту, бай кедей деген бір-бірінің арасындағы жек көріну деген нәрсені тоқтату үшін және де туысқандық қарым-қатынасты нығайту үшін кедейлер мен байлардың бір-бірінің жағдайларын түсіну үшін Алла субхана ва тааля сол байға мен саған жыл 365 күн бойы әр түрлі себептерменен дүние беріп жатырмын ба? Қане тұр сен де орныңнан. Бүгін бар да сол мал дүниенің ішіндегі бір кішкентай ғана пайызын, мәселен, 1 000 000 теңге болатын болса, 2.5% қанша болады? 25 000 теңгесін ал да өзіңнің кедей болған туысқаныңа алып барып бер. Өзіңнің кедей болған көршіңе алып барып бер. Өзіңнің кедей болған ауылдасыңа алып барып бер. Өзіңнің кедей болған анау момын мұсылманға алып барып бер. Ол да бір қуансын. Мен сені қуантып жатырмын ғой жыл бойы. Сен де бір күн сол кедейді қуант деген Аллаһ тағаланың бұйрығы екен бұл. Субханалла. Жақсы. Алла субхана ва тааля Құран-ы Кәрімде бұл зекетті не дедік? Фарз дедік. Құранда бұйрықтар өте көп. Намаз қашан Аллаһ тағала намаз туралы айтқан кезде жаны нені қосып отырады ардайым? Зекетті қосып отырады. Фаақимуссала ва атуззака. Ақимуссалаат. Намаз оқыңдар, зекет беріңдер. Намаз оқыңдар, зекет беріңдер. Неге Аллаһ тағала намаз оқыңдар, ораза ұстаңдар, намаз оқыңдар, қажылық қылыңдар деп 5 фарздың ораза мен қажылық деген нәрсені намаздың алдына әрдайым қоспаған? Неге зекетті қосқан? Өйткені момын адам баласы үшін ең қиын дүние өзінің мал дүниесінен бір нәрсені шығарып беру екен. Адам баласы үшін ең қиын дүние өзінің мал дүниесінен қиып біреуге алып барып беру екен. Сол үшін де қашан намаз бұйырса, алдында нені бұйырған екен? Зекетті бұйырған екен. Және де осы 5 фарыз бар, Аллаға иман келтіру бар, намаз оқу бар, ораза ұстау бар, зекет беру бар, қажылыққа бару бар. Осы нәрсенің ішіндегі зекеттен басқасының бәріне адамның өзіне айтқан: "Ей пенде, намаз оқы. Ей пенде, ораза ұста. Ей пенделер, қажылық қылыңдар" деп өзіне бұйырған. Бірақ зекетке келген кезде Аллаһ тағала екі түрлі бұйрық істеткен екен осы жерде. Біріншісі пендеге айтқан: "Ей пенде, зекет бер" деп айтқан. Осы зекет бер деген кезде барлығы тұрып зекеттерін бере бастайды ғой. Бірақ барлығы ма? Жоқ, барлығы бермейді екен де ол кезде ше. Сосын Алла субхана ва тааля екінші көріністегі бұйрықты істеткен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға: "Хуз мин амвалихим садақатан тутахирухум". Ей Мухаммед, барып оларға барып зекеттерін барып алып кедей кепшікке таратып бер. Олар бере алмай жатыр деген аятты істеткен екен. Намаз оқы деген кезде: "Ей пайғамбар, тұр барып намаз оқы" деген аят істетпеген. Қажылық қыл деген: "Ей пайғамбар, тұр барып қажылық қылдыр" деген аятты істетпеген. Ораза ұста деген кезде: "Ей пайғамбар, тұр барып ораза ұстат" деген аятты істетпеген. Бірақ зекетке келген кезде: "Ей пайғамбар, тұр барып оны айтып істетпесең, ол не істеп отыр қазір? Бере алмай, істей алмай отыр" дейді. Сол үшін де болар Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям дүниеден өткеннен кейін ең алғаш діннен безгендердің жұмысы не болған? Зекеттен бас тарту болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям дүниеден өтті ғой.
Qaytıs boldu. Qaytıs bolgandan keyin musulmandardın arasında paygambar ketti boldu dep dinnen bezgendleri var. Musulmandardın arasında murtad, en alğaş murtadlar payda bolat. Yani dinnen bezu bolat. Solardı dinnen bezuge alıp bargan en birinci dünya ol ne? Ol zekettin bas tartu bolgan eken. Nege? Ütkeni adam balasının nepsi en jaqsı görötün närse ol ne? Ol mal dünya eken. Allah aytat. Ey pendeler deydi. Bul ömür, zalika mataul hayati dunya. Bul ömürde azgan tayğana waqt senin qolunda boladın dünya qoy deydi. Halık ne? Halıktan arasında keremet söz var. Taq pen tabuttun egesi bolmaydı deydi. Bugün taqta otursun, bırak sen ömürinin soğuna şeyin taqta otırasın ba? Bugün kolunda mal dünya var, bırak ömürinin soğuna şeyin kolunda mal dünya var mı? Kança kança baylardı görgemiz. Sonunda kedi bolgan, kança kança kedilerdi görgemiz. Sonunda bay bolgan. Kança kança mansaplılardı görgemiz. Mansabının üstünde oturgan kezde adamlarga hey hey deyip söyleytin. Sonuna varıp mışıktay bolıp sol özü aykaylayıp söylegen adamlardın astına kiretin. Babalarımız aytat. Aytekey babamız bolu kerek, şataspasam. Bay bolsan, halkına paydan tesin deydi. Batır bolsan, jauğına nayzan tesin deydi. Şariatımız Allah Subhanahu Taala dinimiz bizge baylıqtı, baylıqtı. Ana özümüzün işimizge bitip tığıp alıp, joq, menike, menike, menike dew işin gana bergen emes. Belkim atamız aytpaqşı, baysın ba? Onda halkına paydanı tigizip bay ekendigingdi körset. Senin astına mingen ana ülken maşinaların, üstüne kiygen ana kımbat kiyimlerin, ana salgan zäulüm ülken üylerin senin şınayı baylığındı körset almaydı. Senin baylığındı nağız körsetetin nükte ol ne? Kedi kepşiklerdin jağdayın jasawın. Kedi kepşiklerin jağdayın jasap jatsın ba? Kedi kepşike karaylasıp jatsın ba? İş almağandı iş kızıp, kiy almağandı kiy kızıp, min almağandı min kızıp, üyi joktardın üyin jağdayın jasap berip jatsın ba? Onda sen nağız bayısın. Halıktın arasında da bayısın. Kuday kalasa enşi Allah yerten Allah tağala Rabbinin alında da nesin? Rabbinin alında da bayısın. Bu ömürde de halıktın hoşemetindesin. Bu ömürde halık seni eski algan kezde o pälenşema ol kolu aşık adam. Ol jan-jağına karaylasatın adam. Birevler sen jayında gaybat aytıp jatkan bolsa, jok sen oğan gaybat aytpa. Biz bilemiz onu. Ana oğan kalay jerden bergendigin, auldun anau burışındagı üy örtengen kezde kalay üyin turgızıp bergendigin, anau kıynalıp jatkan adamnın jağdayın kalay jasagandigin, anau jetimderge kalay jağday jasagandigin, anau jañagıday auldun bir jerinde bir ister istelmey qalsa, sonu istegen biz bilemiz. Sen onun artından jaman söz aytpa dep halık onday baylardı, jaman adamdardın sözlerini istep jüredi? Korkaştap jüredi. Al endi özünün dünyasının, mal dünyasının özüne gana tığıp, eşkimge eşkanday paydası keltirmeytin baydı halık ne deydi? E, koyşu onum deydi. Koyşu onum deydi. Sol mal dünyasının jok bop ketsin ol deydi. Ol işi tar adam koy deydi. Uyatta bosa aytayık. Halıktın arasında keremet bir söz var. Negizi ulu sözün uyatı jok deydi. Bay bayıgan sayın bir jeri tar bolat deydi. Nege? Ütkeni dünyaya degen kızıqışılık, dünyaya degen mahabat adamdı kudaysız kılat. Al kudaysız adamın kolundan kez gelgen nerse gele degen. Sol ışında babalarımız ne deydi? Bay bolsan, halkına paydan tiysin deydi. Batırsın ba? Mıhtısın ba? Bar, tur ornından. Tur, jauğına nayzan tiysin deydi. Hazır jauğımız, anau nayzamen bar küresetin jauğımız jok şar. Bırak batırsın ba? Mıhtısın ba? Özünün kışkentay, özünün jas baldardı, jas kışkentaylardı, özünün şaman jetedinlerge var, tese vermesin. Tese ülkenderge. Tese, bar, tese almasın bolsan, bar, elimizin tuğun köteri aspanga. Anuranımızı şırlat, elimdegi ringler men arenalarda batır edin koy sen. Özünün kışkentaylarına kışın jetedin. Dep babalarımız bostan bosta aytpağan eken. Jäne de Allah Subhanahu wa ta'ala bağanağa aytkanımızda, huz min amualihim sadaqatan tutahhiruhum. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bar. Olardın barıp zekettlerin alğın. Ol senin olardın zekettlerin aluların olardı pakte et deydi. Pakte eki nersemen bolat. Ne nerseler ol? Biri jürektegi dünyaga degen mahabattan pakteled. Özüñiz oylañız. Qarañızça. Bizdiñ dastarxanımız kazır ağız aşılarga barıp atır qoya. Dastarxanımız keremet qoy negiz alhamdulillah. Alhamdulillah. Anau iğne şanşır boş yer joq. İğne şanşır boş yer joq. Бирок мен айткым келет. Канча-канча отбасылар бар коомдо. Канча-канча отбасылар бар. Сиздер жок деп ойломаңыздар.
Өкінішке орай бай кімдермен ғана араласады? Байлармен ғана араласады. Содан кейін адамдардың бәрін кім деп ойлайды? Өз сияқты бар екен деп ойлайды. Барған жерінің бәрі өз сияқты мол екен деп ойлайды. Бірақ кедейлердің үйін бір аралап көріңізші. Дастархандарына бір үңіліп көріңізші. Сіз анау күнде барып, ресторандарда барып жейтін тамақтарды олар қай жылы жеген екен? Түсінесіз ба? Сіз барып күнде ресторандарда барып жеген тамақтарды олар қай жылы жеген екен? Біздің ауыз ашар, біздің тамақтар, дастархандарымызда банан күнде бар. Олар бананды соңында қашан көрген екен? Олар жұмсақ етті қашан жеген екен? Олардың наны қашан жұмсақ болған екен? Анаған тартса мынаған жетпейтін, мынаған тартса мынаған жетпейтін, ақшасын жеткізе алмай отырған кезде баласы ауырып қалып, аптекаға барып, мынанша дәріні көтеріп келіп, тамаққа жеткізе алмастан баласы деп шырылдап-шырылдап жүрген отбасылар өмірде аз дейсіз ба? Жоқ, аз емес. Әсілінде байларға қарағанда кедейлердің саны көбірақ. Бірақ олар ұмытпасын, сол байлар ұмытпасын, сенің мал дүниеңнің ішінде сол кедей кепшіктің хаққысы бар. Егер де оны сен бермейді екенсің, қияметте сол мал дүниең мынау жағаңа жармасады. Хакім Абай атамыз айтады: «Роза, намаз, зекет, хаж талассыз іс. Жақсы болсаң, жақсы тұт, бәрін тегіс» дейді. Оразаң бар, намазың бар, зекетің бар, қажылығың бар, талассыз Аллах тағаланың бұйырған бұл бұйырған. Жақсы болсаң, жақсымын дейсің ғой. Біз бәріміз жақсымыз дейміз. Бірақ атамыз не дейді? Жақсы болсаң, жақсымын десең, жақсы тұт, бәрін тегіс дейді. Соның бәрін істе, сонда сенің жақсы екендігің дәлелденеді. Құлшылықтың біреуін орындап, біреуін орындамай, бір жақсы нәрсені жасап, біреуін жасамастан жақсымын деп айтпа. Жақсы болу үшін бәрін тегіс орында деп Абай атамыз айтқан екен. Алхамдулилла, бабаларымыз сонау 12 ғасырдан бері, 1200 жылдан бері бұл жерлерде ислам деген дінмен өмір сүрген. Және ол ислам дінінің негіздері болған, мейлі ол намазы болсын, мейлі ол зекеті болсын, мейлі ол қажылығы болсын, мейлі ол оразасы болсын, мейлі ол садақасы болсын, мейлі ол кез келген амалын тіпті сондай дәрежеде істеп өзінің күнделікті тұрмыстық тіршілігін айналдырып жіберген. Біз бұнымен ешқандай қауымның, ешқандай халықтың алдында басымыз жерге иілмейді. Бәлкім басымызды биік қыламыз. Өйткені біздің отбасыларымызда мынау аяттан келген, мынау хадистен келген, мынау үкім, мынау бір аяттың үкімінен шыққан деп деген нәрселерді білмесек те, бірақ мынау болады, мынау болмайды, былай жасасаң дұрыс болады, былай жасасаң ұят болады деген сөздердің барлығын бабаларымыз міне сол аят хадистермен біздің қанымызға сіңірген. Өкінішке орай қазіргі таңда мынау батыстың мәдениеті келе бастағаннан кейін түрлі-түрлі мәдениеттер келе жатыр ғой. Естісең шошитын түрлі-түрлі мәдениеттер келе жатыр қазір. Естісең шошитын түрлі-түрлі. Сол батыстың мәдениетінің артынан бір элита болғымыз келіп, әлем бәрі сол батысты элита көреді. Ол біз үшін элита емес. Біз үшін элита кімдер? Біз үшін элита ол Қазыбек би, Төле би, Әйтекелер. Біз үшін элита ол абайлар. Біз үшін элита ол шәкәрімдер. Біз үшін элита ол ыбырайлар. Біз үшін элита ол біздің бабаларымыз, хандарымыз, билеріміз, жырауларымыз. Міне біз үшін элита ол. Одан қалсы біз үшін элита ол пайғамбарымыз. Пайғамбарымыздың жанындағы жиналған біздерге тәлім тәрбиесін қалдырып кеткен сахабалар. Ал енді аяқ астынан шайтанның артына ілесіп, біздің не дінімізге сай келмейтін, не дәстүрімізге сай келмейтін, не қоғамдағы тәрбиемізге сай келмейтін кейбір мәдениеттер былай ауып келген кезде адамдар сол мәдениетті ұстау арқылы өздерінің өздігінен айырылып қалып жатыр. Атымды адам қойған соң қалайша надан болайын демекші, өкінішке орай сол бабамыздың ұрпақтары қазір надандық жолының артынан қуып бара жатыр. Дәл сол сияқты дүниеге де байланысты түрлі-түрлі психологтар, түрлі-түрлі коучтар, түрлі-түрлі жаңағыдай
Осы бір дүние жайында үйрететін өзің ғана болсын, сенде ғана болсын, ешкімге берме, сен байуың керексің. Ол неге істемейді? Өзі істеп алмай ма? Өзі жасап алмай ма? Жата бермесен тұрмай ма? Деген сияқты сөздерді өкінішке орай біздің қоғамымыздағы қалтасында байлығы бар, қолында билігі бар адамдардың ойларына сіңіріп бара жатыр. Соның нәтижесінде ағалар өзінің бауырларын ұмытып бара жатыр. Көршілер өзінің көршісін ұмытып бара жатыр. Туысқандар бір-бірімен бет шырысып жатыр. 1000 теңге үшін таласқан, ұрсып қалған ағайындын ескесіп өміріңізде. Баяғыда естіген тұғын едік. Бірақ енді естеміз. 1000 теңге үшін бір жатырдан шыққан аға іні бір-бірімен айырылысып кеткен. 1000 теңге үшін жастықтас болған ермен зайыпты бір-бірімен айырылысып кеткен. Жасы 80-ге келген, 70-ге келген өкінішке орай бір қарыс жер үшін аталар негізі біз олардан бір мәдениетімізді, дәстүрімізді, дінімізді, ақыл кеңесімізді үйрену керек болған аталарымыз өкінішке орай кейбіреуі бәрі емес. Бір кішкентай бір нәрсе үшін бір-бірімен ұрсып араласпай жатыр. Бұның бәрі ненің салдары? Бұның барлығы құдайсыздықтың салдары. Бұның барлығы діні мен өзінің дәстүрін, өзінің тектілігін ұмытудың салдары. Субханалла. Жақсы. Зекет кімдерге беріледі? Біз зекет жайында айтатын болсақ, адамдардың айтатын сөзі бар. Бұл молдалар зекеттің бәрін жинап алып қалталарына басады дейді. Бар ма сондай сөз? Бар, иә? Молда екендер зекеттің бәрін жинап алады, ана пітір садақаның бәрін жинап алады. Сөйтеді тағыны жаңағыдай барып қалталарына басады, үйтеді бүйтеді, астына машина алып апты, Opel деген сияқты нелерді айтады? Түрлі-түрлі сөздерді айтады. Жоқ, олай ойламаңыз. Мейлі ондай адамдар болса да олай ойламаңыз. Ондай адамдар болса егер айтармыз. Мейлі ол ұстаз болсын, мейлі ол молда болсын, мейлі ол имам болсын, мейлі ол діннің қай бұрышында уағыз айтып жүрген адам болсын, егер де Аллах тағаланың бұйырған зекетін басқа адамдардың хаққысын өзіңнің қалтаңа ұрып, өзіңнің мүддең үшін пайдаланатын болсаң, саған бір ғана айтатын сөзіміз бар. Құдайдан қорық. Қорықпасаң оңбайсың. Ал Аллах тағала ол зекетті қай жерлерге бұйырған Құран-ы Кәрімде, Алла субхана тағала Құран-ы Кәрімде «Иннама садақату лил фуқараи вал масакин» деген аятта зекет бірінші мұқтаж жандарға, екінші кедей кепшіктерге, үшінші сол жұмысының бәрін қойып зекет жинауға арналған зекет жинаушыға, төртінші жүректерін жұмсатуға арналған енді дінді қабылдап жатқан адамдарға, бесінші құл азат қылуға, алтыншы Аллах жолында көшеде қалып қойғандарға, жетінші жаңағы Аллах жолында жүрген жолаушыларға беріледі деп Аллах тағала арнайы айтқан. Жеті топ. Жеті топқа зекет берілсе, сіздің зекетіңіз Құдай қаласа Алланың алдында қабыл болады деген үмітіңіз үзілмесін. Егер де зекет осы жеті топтың біреуінен басқа жаққа кететін болса, ол зекет қабыл емес. Нұрсұлтан, сен кімсің зекетті қабыл емес деп айтатындай? Мен ешкім емеспін, бірақ Алла Құранда осы жетеуін санап берді ме? Болды. Сол жетеуінің біреуіне ол зекет не істелу керек? Ол бауыр бару керек. Бірақ енді бұл жеті топтың ішіндегі кейбір пункттары қазіргі қоғамымызда жоқ. Құл азат қылу деген нәрсе қазіргі пунктта жоқ. Зекет жинаушылар деген қазіргі пункта онша жоқ. Одан кейін жүректерін енді дінге бұруға арналған, дінді әлі қабылдай алмаған адамдарға деген пункт жоқ. Сонда қалған нешқан қаншасы? Төрт пункт қалады. Сол төрт пункттың ішіндегі ең үлкен екеуі бар. Ол кімдер? Мұқтаж жандар мен кедей кепшіктерге. Нағыз зекеттің берілетін орны ол қай жер? Мұқтаж жандар мен кедей кепшіктер. Кім зекетін, мал дүниесін, пітір садақасын, фидиясын осы мұқтаж жандар мен кедей кепшіктерге тапсырады екен, иншалла Алланың құзырында ол қабыл. Кім тапсырмайды екен, онда ертең қияметте Раббысымен өз есептесіп алады. Құдай оған мен былай айтқан едім ғой десе, өз жауап беріп алсын. Егер де сіз имамдарға сенбесеңіз, молдаларға сенбесеңіз, онда өзіңіз беріңіз. Тауыңыз, мұқтаж жанын тауып алыңыз. Мұқтаж жан жоқ па елімізде, жерімізде? О, көкеу, мұқтаж жан өте көп. Мұқтаж жан өте көп. Әшейін барыңызда магазинге кіріп, магазиншілер бар ма мына жерде магазиншілер? Магазине, дүкені барлар. Солардың қарыз деген кітабы бар. Мынандай 90 беттік қарыз дәптер арнап қойған. Соның ішінде қанша-қанша семьялар алған наны менен, алған суы, күріші менен, шекерінің
алған майы менен оның ақшасын төлей алмай отырған қанша мұқтаж жандар бар? Міне алыңыз. Егер де сіз молдекенге сенбейтін болсаңыз, ондай артынан молдалардың артынан біліп-білмей сасық сөз айтудың орнына барыңыз да өзіңіз барып сол кедей кепшікке барып беріңіз, қолына беріңіз. Не болса қолын ұстап алып барып, магазине алып барып төлетіп құтылдырдыңыз. Міне зекеттің берілу орны. Міне садақаның берілу орны. Ал енді сұрақ туындайды. Аллах Тағала да шебер зат қой әсілінде. Зекетті ал айдалалағы біреуге бер десе, адамға беру қиын болады. Сол үшін де шариғатымыз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның тіліменен садақаны ең бірінші кімдерден бастаңдар дейді? Өздеріңнің туысқандарыңнан бастаңдар дейді. Мен сондай үйді көргем. Сіздер де көрген шығарсыз. Алдында бір әкеден туылған екі бала көрші өмір сүреді. Бала емес, қазір екі кісі ғой, енді екі үлкен кісі көрші өмір сүреді. Бірінің үйі коттедж. Дарбазасының өзі 3 миллион тұрады. Дарбазасының өзі 3 миллион тұрады. Астында сұмдық бір тіл келмейтін машинасы бар. Соның жанында кезінде бір омыраудан емген, бір төсекте жатқан, бір жатырдан шыққан, бірге тай-тай басып, бірге күресіп, төбелесіп өмір сүрген оның інісі өмір сүреді. Бірақ дарбазасы жоқ. Үйінің сырты әктелмеген. Дастарханында қатқаннан бар. Бар ма сондай үй көргесіздер ме еш өмірлеріңізде? Мен көргем. О, адамдар, о, мұсылмандар, о, ахиреттен иманы бар жандар, бізге не болды? Бізге не болды сонша? Мынау қалып кететін дүние үшін өзіміздің бауырымыздан да бет бұратындай не көрінді бізге? Ертең өлсең артында қалып қояды ғой соның бәрі. Субханалла дейсінде. Сол үшін де қазақ атамыз айтады. Құдайдан қорқпағаннан қорқын дейді. Ол Құдайдан қорқпайтын адам қолынан көп дүниелер келеді оның дейді. Құдайдан қорқпағайтын адам қолынан көп дүниелер келеді дейді. Сол үшін де шариғатымыз ең бірінші. Зекетіңіз бар ма? Бірақ бере алмайтын адамдарды санайын қазір сізге. Кейін өзіңіз қалғандарын өзіңіз тауып аласыз. Бере алмайтын адамдар. Әке өзінің туған баласына бере алмайды. Бала өзінің туған әкесіне бере алмайды. Бала өзінің туған әкесіне, әке өзінің туған баласына бере алмайды. Яғни әке дегенде бұл жерде ата-ана. Әке де бар, шеше де бар. Сосын бай адамдарға бере алмайды. Я, бізде қазір өкінішке орай ана бір жыра, ақынның бір сөзі бар. Анау бір аспаннан анау жан-жақтың бәрінде, жан-жақтың бәрі құрғақшылық болады. Жан-жақтың бәрі қурап тұрған кезде аспаннан бір ара бұлай деп үлкен қара бұлт келді дейді де. Ана қара бұлтты көрген қауым бәленбай уақыттан бері жаңбыр көрмегеннен кейін көшеге жүгіріп шықты дейді. О, бұлт келе жатыр, жаңбыр жауатын бол, жаңбыр жауатын бол деп көшеге бәрі жүгіріп шықты дейді. Барлығы көшеде тұрып жаңбыр жауады, жаңбыр жауады деп тұрған кезде ол бұлт көкем анау құрғақ шөл даланың үстінен былай өтіп барды дағыны, о, таудың төбесінің үстіне барып тұрып, таудың үстінде көлге қоя кетті дейді де. Осындай бір қазақтың керемет бір ақынның жазған өлең шумағы бар. Енді мен оны жаттамаған екен, мағынасын айтып жатырмын. Бұны не үшін айтқан білесіз ба? Қоғамның ішінде бұлт секілді қалталы, билікті адамдар бар. Олар бұлт секілді. Олар жауса, жан-жағын көгертеді әсілінде. Бірақ өкінішке орай ол шөл болған шөл далаға жаумайды. Олар өзі сияқты судың үстіне барып жауады. Шариғатымыз сол үшін де зекет берілетін кезде, пітір садақа берілетін кезде ол өзің сияқты байға беруге жарамайды дейді. Кімге бар? Ана жердегі кедей кепшікке бер дейді. Осы үш топ, тағым төртіншісі бар, ерлі зайыптылар бір-біріне бере алмайды. Күйеуі әйеліне, әйелі күйеуіне бере алмайды, қалған адамдардың бәріне бере бересіз. Ол деген сөз кім? Бір әке-шешеден туылған екі ағайындылар, бір әулеттің ағайындылары, көршілер, туған туысқандар, руластар ар жаққа қарай не істей береді? Кете береді. Егер де сіз зекетіңізді алып барып, анау айдаладағы біреуге беруге қиналсаңыз, онда барыңызда осы жаңағыдай
туған туысқандарыңызға өздеріңіздің зекеттеріңіз беру әрекет жасаңыздар. Жалпы айтқанда уақытымыз болды. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні, құрметті мұсылман қауым, мынау Рамазан айында зекет тақырыбының қозғалуының бір сыры бар. Ол сыр не деп білесіз бе? Ол сыр біздің жүрегімізде қазір шайтан отқан жоқ бұлай. Әсілінде біздің 12 11 ай бойы шайтан отырады бұлай. Бермей, бермей, бермей. Не істейсің? Сенің қой ол ақша. Сен өзің таптың ғой оны. Өзің жинадың, сенің бизнесің. Не қыласың беріп оны? Дейді, егер де сен садақа мен зекет беретін кезіңде. Ал енді барып дұрыс емес жолға шашайын дегенде не дейді? Е, міне. Болады екен ғой, осындай жерлерге беру керек қой, осындай шығарсай, байлығыңды көрсетсей, мақтансай жұртқа. Көрсет атасына оқи. Деп шайтан келіп алдында отырады екен да. Қайшан Рамазаннан басқа айларда. А бұл айда шайтан бар ма қазір жүрегіміздің алдында? Жоқ. Сол үшін де мұсылмандардың арасында зекетті мейлінше оразада беріп қалуға көп тарғиб қылынады, шақырылады. Неге? Өйткені біздің миымыз улайтын қазір не жоқ жанымызда? Шайтандар жоқ. Аллах тағала баршамыздың ақырымызды қайырлы қылсын. Мынау Қабілиса жыраудың айтқан сөзімен сөзімізді аяқтайық. Айтады: «Әй мұсылман жарандар», дейді. «Әй мұсылман жарандар, малыңнан зекет беріңіз. Бірлігін хақтын біліңіз, хақ жолымен жүріңіз, пәк болады дініңіз», дейді ғой. Аллах тағала баршамыздың ақырымызды қайырлы қылсын. Тағы да айтып кететін дүние: кімнің бюджетінде, кімнің бизнесінде 1 миллион 450 мың теңгеден ақша жоғары ақша болады, бір күнде белгілейсіз, сол күні содан көп болған ақшаңыз есептейсіз дағыны, ішіндегі 2.5% аласыз дағыны, ал бисмилла деп көптен бері ет жей алмаған, көптен бері банан жемеген, көптен бері күндіге сіз сияқты жейтін шашлык жемеген бір туысқан, көрші, бауыр, ағайынға алып беріңізші, алып барып беріңізші, оның жүзінде қандай қуаныш көресіз. Ұмытпаңыз, сол қуаныш осы өмірде сіз адамның жүзін қуандырасыз ба? Қияметте Алла сіздің жүзіңізді қуандырады. Осы өмірде сіз бір адамның жүзін қара қыласыз ба? Қара бет қыласыз ба? Ұмытпаңыз, Құдай қаласа, иншалла, ұзақ емес, жап жақын уақытта Алла сіздің жүзіңізді қара бет қылады. Алла ақырымызды қайырлы қылсын. Уа ахиру дауана анильхамдулиллахи роббиль аламин. Субханака аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфируха ва атубу илейк. Аллахумма раббана тақаббал منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وجرت الشبر يا مزال الله تعالى منو بزن استب جاتكان ورزالار مزد نماز دار مزد قلش الغبادات دار مزد بير جاتكان سار إحسان صدقالار مزد زكاة دير مزد الله مزن خزر مزد قبول قل يرتن قيمتي بزدردن شبغات مز بولاتن أعمال دردن بولو نسبتكن و الله تعالى بزن عالن يتكتكن туған туысқандарымызды, бауырларымызды, аналарымызды, әкелерімізді